8 sınıf algebra сабагын баштайбыз. Алдымен квадрат түбір анықтамасы деген сабақты көреміз. Мындай болатын болса, бірінші квадрат түбір ұғымымен танысайық. Квадрат түбір ұғымымен танысудан бұрын төмендегі екі мысалды қарастырып көрейік. Бірінші мысал: квадрат пішінді жердің қабырғасының ұзындығы 9 метр, оның ауданын табу керек дейді. Мында ауданын табуды білеміз. Мында S тең 9 көбейту 9 Yani 81 metre kvadrat boladı onun ağıdan. 81 metre kvadrat deyken söz. Al, ikinci misal, kvadrat pişindir yerin ağıdan 121 metre kvadrat, onun kabırğasının uzunluğunu tabu kerek. Kabırğasını tabu kerek. Onda bulatın bolsa, qara bolsaq, birinci misal men ikinci misal bir-birine keri. Birinci misalda onun kabırğasının uzunluğu berilip, ağıdanı tabu meselesi bolsa, ikincisinde ağıdanı berilip, kabırğasını tabu meselesi. Yani bunda bizde S teng 121 deyip berilgen, 121 deyip berilgen, 121 metr kvadrat. Şimdi bizde kabırğasının uzunluğu anı tabu kerek. Yani ol anın kvadratı deyip 121, 121. Sonda onun mağanası 121 neşenin kvadratı deyip ұғымға келтіңіз. 121 neşenin kvadratı. Biz bilemiz 121 11'dің kvadratı. Yani 121 degenimiz ol 11 көбейту 11. Yani 11'nin kvadratı. Sonduktan onda a teng 11 oldu. Şimdi buna da qarap oturatın bolsaq, bu neni tüsündüredi? Bizde burun biz bilemiz bir san berilgende onun kvadratın qalay tabu degen meseleni. Endigi mesele bizde bir san berilgende ol neşenin kvadratı ekenin tabu degen meselege keltirildik degen söz. Bir san berilgende ol neşenin kvadratı degendi tabu meselesi. Ондай болатын болса, біздің қазір зерттеуге ола тұрған квадрат түбір ұғымы осыдан келтіріліміз деген сөз. Яғни квадрат түбір дегеніміз ол жаңағы квадраттау амалының кері амалы. Бөлу амалын біз көбейту амалына байланысты енгіземіз. Яғни бөлу амалында көбейту амалы арқылы анықтама береміз. Яғни екі көбейткіштің біреуі беріліп, енді біреуін табу амалы бөлу амалы деп аталады деген сияқты. Ал енді біз квадраттау амалына қарсы оның кері амалы түбір табу амалы дегенді енгіземіз деген сөз. Ондай болатын болса, анықтама қарайық. Асанның квадрат түбірі деп квадраты аға тең санды айтады. Яғни асанның квадрат түбірі деп квадраты аға тең санды айтады. Санның квадрат түбірін анықтау амалын квадрат түбірден шығару немесе квадрат түбір табу амалы деп аталады. Яғни бұл деген не деген сөз? Мысалы, асанның квадрат түбірі деп квадраты аға тең сан, яғни 25. 25. 25 деген сан берілсін. Онда 25 нешенің квадраты? 25 ондай болатын болса, ол 5-тің квадраты. 25 5-тің квадраты. Яғни 5-тің квадраты 25. Онда біз айтамыз, онда 25-тің квадрат түбірі 5 деп айталамыз біз. Өйткені нешенің квадраты 5? 25. 5-тің квадраты 25. Дәл сол сияқты -5-тің квадраты да 25. -5-тің квадраты да 25. Онда 25 минус 5, 25'тің квадрат түбірі деп айталамыз. Онда минус 5, 25'тің квадрат түбірі деп айталамыз. Сол сияқты, мысалы, 3-тің квадраты. 3-тің квадраты 9. Сондықтан 3, 9-дың квадрат түбірі болып саналады. Яғни 3-тің квадраты 9 болса, керісінше 9-дың квадрат түбірі 3 болып саналады деген сөз. Дәл сол сияқты, минус 3-тің де квадраты 9, onda 9'un kvadrat tübürü minus 3'de olalı degen söz. Onda budan bayqağanımızday, kvadratı 25'ke teng bolatın san 2 eken, 5 jäne minus 5, onda 25'tin kvadrat tübürü 2, ol 5 jäne minus 5. Al 9'un da kvadrat tübürü 2, ol 3 jäne minus 3. Onday bolatın bolsa, kez kelgen oŋ sanının 2 kvadrat tübürü bar eken dep bu jerden bayqap bile alamız biz. Енді ешбір санның квадрат теріс сан бола алмайтынын білеміз. Яғни бір x-тің квадраты ол 0-ден үлкен болады. Қашанда ондай болатын болса, берілген санның квадрат шығару үшін ол сан теріс емес болу керек. Яғни бұл сан 10 немесе 0-ге тең болу шарты. Яғни біз теріс санның квадрат түбірі таба алмайды. Мысалы, жаңа біз айттық 25, 25 ол 5-тің квадраты және -5-тің квадраты. Ал минус 25,
минус 25. Нешенің квадраты екенін табылмаймыз. Өйткені минус 5-тің квадраты, минус 5-тің квадраты ол 25 болып кетеді. Минус 5-тің квадраты 25 болып кетеді. Ал ондай болатын болса, енді біз минус 25, ол нешенің квадраты? Жаңа квадрат туралы анықтамасы бойынша, оның нешенің квадраты минус 25 болады деген сөз, ол минус 25-тің квадраты түбірі дегенді білдіреді дедік. Ал демек ондай болатын болса, біз нешенің квадраты минус 25, ешқандай санның квадраты минус 25 емес. Сондықтан минус 25-тің квадрат түбірі жоқ деген сөз. Минус 25-тің квадрат түбірі жоқ. Сондықтан теріс санның квадрат түбірі болмайды. Ал оң санның 2 квадрат түбірі болатынын жаңа көріп отырмыз. Ал 0-дің квадрат түбірі 0 болады. 0-дің квадрат түбірі 0 болады. Өйткені 0-дің квадраты тең 0 болады деген сөз. Енді квадрат түбірден кейін біз арифметикалық квадрат түбірі деген ұғымды кіргіземіз. Арифметикалық квадрат түбірі дегеніміз жаңа біз айттық 25-тің 2 квадрат түбірі бар дедік. Яғни минус 5-тің квадраты да 25. Дәл сол сияқты 5-тің квадраты да 25. Онда 25-тің 2 квадрат түбірі бар. 5 және минус 5. Осының ішіндегі біз 25-тің квадрат түбірі 5-ті, біз 5-ті. Осы 25-тің арифметикалық квадрат түбірі деп атаймыз. Арифметикалық квадрат түбірі. Демек арифметикалық квадрат түбірі дегеніміз не? Онда теріс емес санның 10 квадрат түбірін, немесе теріс емес квадрат түбірін оның арифметикалық квадрат түбірі деп атаймыз. Ондай болатын болса, арифметикалық квадрат түбірі дегеніміз жаңа айттық, 10 санда 2 квадрат түбірі болады екен, соның 10 квадрат түбірін біз арифметикалық квадрат түбірі деп айтып кеткенбіз. Ал 0-дің арифметикалық квадрат түбірі 0-дің өзі болады деген сөз. Онда арифметикалық квадрат түбір ол бір санның теріс емес арифметикалық теріс емес квадрат түбірін оның арифметикалық квадрат түбірі деп атайды екенбіз. Ал онда егер а үлкеніне тең 0 болса, онда а санның арифметикалық квадрат түбірін түбір астында а түрінде жазылады. Егер мысалы онда біз 25-тің арифметикалық квадрат түбірін түбір асты 25 түрінде жазамыз, яғни тең 5 болды деген сөзімен. Яғни түбір таңбасы мына жердегі мына таңбаны біз арифметикалық квадрат түбірдің белгісі деп атаймыз. Мынаны арифметикалық квадрат түбір белгісі міне. Мындағы мына түбір арифметикалық квадрат түбірдің белгісі. Оны кейде радикал деп атайды, немесе квадрат түбір деп атайды. Ал а-ның түбір астындағы сан деп аталады. Сол сияқты біз енді 5 түбір асты 5 деп айтуға болады. Мысалы, түбір асты 5 дегеннің мағынасы ол 5-тің арифметикалық квадрат түбірін білдіреді деген сөз бұдан кейін онда. Сол сияқты мысалы, түбір асты 10 деген сияқты. Түбір астында 10 дегеннің мағынасы да жаңағы 10-ның арифметикалық квадрат түбірін білдіреді. Ал ондай болатын болса, енді біз жаңағы түбірден 25 дегенде біз 5 нақтылы квадраттан шығатын санды табалдық. Бірақ түбір астында 5, түбір астында 10 нешенің квадраты 5 дегенде білдіреді дедік, түбір астында 5-тің мағынасы. Ал түбір астында 10-ның мағынасы нешенің квадраты 10 дегенде білдіреді. Енді бұдан нақтылы бүтін сан шықпайды. Бірақ біз кез келген санды осындай түбір астына алып, 10 санның барлығын түбір астына алып жазыламыз. Теріс санды болмайды жаңа айтып кеткендей. Егер а нөлден кіші болса, онда түбір аста өрнегінің мағынасы болмайды, өйткені кез келген санның квадраты теріс емес сан. Жаңа айтып кеттік, ондай болатын болса, түбірдің астында минус 5 деген сияқты болатын болса, онда бұның мағынасы болмайды. Яғни бұлай болмайды деген сөз бұл. Түбірдің астында жаңағындай 10 сан болу керек. Немесе 0 болу керек. X квадрат тең а, а үлкеніне тең 0 теңдеуінің шешімдері x1 тең түбір астында, x2 тең минус түбір астында а болады. Демек, мысалы, x-тің квадраты тең 25 болса, x-тің квадраты тең 25 болса мысалы. Онда бұның 2 түбірі бар, яғни x тең түбір асты 25 немесе x тең минус түбір асты 25. Және ал онда бұдан x тең бізде түбір асты 25 дегеніміз 5 болып шығады да, ал онда мынау x1 деген түбірі, онда мынаның x1 түбірі. Ал x2 түбірі ол түбірде минус 5 болып шығады. Міне. Ондай болатын болса, x квадрат тең 25 деген
тең деудің екі түрі бар екен, 5 және минус 5. Сол сияқты мысалы, x квадрат тең 7 болсын. Онда жаңағы анықтама бойынша бізде x1 тең түбір асты 7, түбір асты 7, және x2 тең екінші түбірі, ол минус түбір астында 7 болып табылады деген сөз. Кей балалар бұлай шатысып жатады, мысалы, түбір астында 25-ті, түбір астында 25-ті, оның квадрат түбірі деп, плюс минус 5 деп шатысып жақтатын жағдайлар болады. Бұл болмайды. Түбір асты 25 тең, бұл тек қана 5 кәне болады деген сөз. Плюс минус деп шатасуға болмайды бұны. Ал, тағы да, сондықтан кез келген x сан үшін түбір астында x квадрат тең x болады дейді. Түбір астында x квадрат тең x теңдігі орындалады. Шынында да арифметикалық түбірдің анықтамасы бойынша, егер x үлкеннен тең 0 болса, онда түбір астында x-тің квадраты тең x, ал x кіші 0-ден болатын болса, түбір астында x квадраты тең минус x. Бұның мағынасы не? Мысалы, мына жерге жаза берейік. Мысалы, түбір астында, мысалы, 5-тің квадраты. Мысалы, түбір астында 5-тің квадраты. Ол дегеніміз мына жерде міне, квадрат тау мен түбір тау бір-бірінің кері амалы не болмаса, түбір астында 25, ол қайтадан 5 болып шығып кетеді. Яғни мына түбір мен квадрат бір-бірімен кетіп қалады да, бұл жерде 5 болып шығады деген сөз. 5 болып кетеді. Ал түбір астында минус 5-тің квадраты мысалы. Минус 5-тің квадраты. Ол дегеніміз тең жаңағы мына жердегі формула бойынша, міне, мына жердегі формула. Бұл жерде x 0-ден кіші. Ал ондай болатын болса, ол минус жақсы ішінде минус 5 болып шығады да, мына минус 5 дегеніміз x-тің орнында тұр. Яғни тең ол 5. Немесе мына жерден де көрініп тұр ол. Минус 5-тің квадраты 25, 25-іміз қайтадан 5 болып шығады деген сөз. Ондай болатын болса, біз бұдан білдік, онда түбір астында x квадрат тең модул x болып шығу керек. Яғни, біз x-тің оң терісі екенін бұл жерде таңбасын көре алмаймыз, ал мынандай сан күйінде тұрған кезде біз таңбасын көре аламыз. Әріп күйінде тұрғанда ол минус болып тұр ма, плюс болып тұр ма көре алмаймыз, сондықтан модул ішінде шығарамыз. Ол екі түрлі жаңағындай не x болып шығады, не минус x болып шығады. X болып шығады деген сөз ол x өзі оң болған кезде, онда ол x болып шығады. Ал x егер 0-ден кіші теріс сан болса, ол минус x барып оң болады деген сөз. Сондықтан бұл жерде минус x ол 0-ден үлкен оң сан деген сөз. Енді жоғарыдағыларды қорытындылап көретін болсақ, түбір астында а дегеннің анықталу облысы а үлкеніне тең 0 болады. Түбірдің астындағы функцияларға байланысты да бізде анықталу облысы деген нәрсе көп кездесіп жатады. Мағынасы бар ма жоқ па деген нәрсе кездесіп жатады. Сонда түбірдің астында тұрады екен, сол түбірдің астында тұрған санның барлығын біз үлкеніне тең 0 деп шешеміз. Мысалы, түбір астында x оның анықталу облысы десе, x үлкеніне тең 0 дейміз. Ал сол сияқты мысалы түбір астында x минус 1 деп беріп жатады бізде. Түбір астында x минус 1. Оның анықталу облысы жаңа түбірдің астында мына тұрған санды бірақ бір сан деп ойлаймыз да, онда x минус 1 үлкеніне тең 0, яғни x үлкеніне тең 1 осының анықталу облысы, яғни x үлкеніне тең 1 болу керек. Немесе оны сан аралығымен жазатын болсақ, біз x тиісті 1-ден үлкен деген сөз 1-ден плюс x-ке дейін деген сөз мысалы. Осы сияқты. Ал түбір астында үлкеніне тең 0 арифметикалық түбірі мынау, мына түбір астында а дегенде біз жаңағы арифметикалық квадрат түбірі дедік, ол теріс емес сан болады деген сөз. Ал x квадрат тең а деген теңдеудің екі шешімі болады, яғни екі түбір болады. X тең плюс минус түбір астында а жаңа айтып кеттік. Егер мысалы x квадрат тең 25 болса, онда x тең плюс минус түбір асты 25 дегеніміз ол плюс минус 5 болып кетеді мысалы. Сол сияқты x квадрат тең 7 болса мысалы, онда x тең плюс минус түбір астында 7 деген екі түбір шығады бұл жерден. Жаңағы бұл x1 тең түбір асты 7, x2 тең минус түбір асты 7 деп жатқанымыз дәл осы нәрсе болып табылады. Ал төртінші кез келген x сан үшін түбір астында x квадрат тең модул x теңдігі орындалады. Яғни түбір астында x квадрат тең модул x теңдігі орындалады. Жаңағы айтылып кеткендей, мысалы түбір астында 5-тің квадраты, түбір астында 5-тің квадраты тең 5 деп
айтылды. Сол сияқты түбір астында 7-нің квадраты тең 7 деген сияқты осындай болады. Тағы да егер x оңсан болатын болса, x 0-ден үлкен болатын болса, тағы да мынандай нәрсе болады. Түбір астында x-тің квадраты тең x болып қалады. Өйткені bu жердегі мынау да маңызды формулалардың бірі, өйткені квадрат пен түбір жаңа бір-бірінің кері амалы болғандықтан осындай болады. Мысалы, түбір астында 5-тің квадраты тең, мына түбір мен квадрат бір-бірінің кері амалы болғандықтан ол тең 5 болады деген сөз. Сол сияқты онда біз кез келген бір санды түбірдің астына алып жаза аламыз. Мысалы 5-ті жаңа мына сап жаздық. Онда біз 3-ті мысалы 3 дегенім ол мысалы түбір астында 3-тің квадраты деген сияқты. 2 деген сан ол тең мысалы түбір астында 2-нің квадраты деген сияқты. Онда біз кез келген санды жаңағындай квадрат түрінде жаза аламыз. Бұл да бір маңызды формулалардың бірі болып табылады бұл. Онда осы жоғарыдағы мысалы қорытындылар бойынша biz misal görüyük. Birinci türdің мәнін табыңдар дейді. Түбірдің мәнін табыңдар, онда түбір асты 64. Бірінші мысалы түбір астында 64. Бұның мағынасы жаңа арифметикалық түбір дедік, және бұл 64 неженің квадраты дегенді білдіреді дедік. Онда 64 ол 8-дің квадраты. Онда түбір астында ол 64 деген 8-дің квадраты, сондықтан ол түбірден 8 болып шығады. Ал сол сияқты екіншісі мысалы түбір астында 36. Түбір астында 36 ол 6-ның квадраты, сондықтан ол 6 болып шығады түбірден. Ал сол сияқты түбір астында 1600 дегенім ол 40 пен 40-тың көбейтіндісі. 40 пен 40-тың көбейтіндісі, өйткені 40 көбейтілген 40 ол жерде 4-4-16 болады, не? Сосын ар жағында 2 нөл бар, сондықтан ол 40 болып шығады түбірден. Сол сияқты онда төртіншісі түбір астында 10 мың. Түбір астында 10 мың деген ол 100 бен 100-дің көбейтіндісі, яғни 100-дің квадраты. Сондықтан ол түбірден 100 болып шығады деген сөз. Ал сол сияқты бесіншісі түбір астында 0,109. 0,109 дегенім ол түбір астында 0,109, 0,13 квадраты. Мысалы 0,13 көбейту 0,13, міне 3 жерде 9, сосын 1 орын 2 орын өтір, ондық бөлшек нүкте, сонда 1, 2 орын, сонда 0,109. Сондықтан бұл 0,13 болып шығады түбірден. Ал алтыншысын қарастырайық енді. Түбір астында 2,25 дейді. Түбір астында 2,25. Онда 2,25 ол 1,5-тің квадраты. Түбір астында ол 1,5-тің квадраты. Сондықтан ол түбірден 1,5 болып шығады. Сол сияқты 4-тен түбір астында 4-тен 9-ды қарастырайық. Ол 4 деген 2-нің квадраты, ал 9 деген 3-тің квадраты, сондықтан ол 2-ден 3 болып шығады. 8-ші 25-тен 64. Түбір астында 25-тен 64. Бұл дегеніміз тең 25 деген 5-тің квадраты, 64 деген 8-тің квадраты, ондай болатын болса түбірден 5-тен 8 болып шығады. Онда екінші мысал есептеңдер дейді. Біріншісі 5 көбейту түбір астында 49. Ол тең болады 5 көбейту түбір астында 49, ол 7-нің квадраты, сондықтан 7 болып шығады. 7 тең 5 пен 7-ні көбейтеміз, 35 болды деген сөз. Екінші түбір астында 0,104 қосу түбір астында 0,116. Онда ол тең болады. 0,104 дегенім ол неше? 0,12-нің квадраты, сондықтан ол 0,12 болып шығады. Қосу 0,116 дегенім ол 0,14-тің квадраты, сондықтан ол 0,14 болып шығады. Екеуін қосқанда 0,16 болады. Ал үшіншісі
Tübir aslında 25 bölüngen tübir aslında 100 deydi. 100. Onda ol teng boladı. Tübir aslında 25 degenimiz ol 5 bolup çıkadı. Ötkeni 5'tin kvadratı ol. Bölüngen 100 degenim ol 10 bolup çıkadı. Yani ol teng 0.10'dan 5 boladı. Törüncüsü. Törüncüsü. Tübir aslında 16'dan 9 azaytılgan tübir aslında 4'ten 25. Onda tübir aslında 16'dan 9 degenimiz ol 4'ten 3 köp şıgat. Azaytu 4'ten 25 degenimiz onda ol 2'den 5 köp şıgat. Ortak bölüm beremiz mınağın 2'den beremiz. Onda ol teng 4'ten 3 azaytu 4'ten 10 bop ketti. Onda teng minus 4'ten 7 çıktı degen söz bir yerden onda. Onda kelesi endi jattıguudarды karastırayık. Birinci esep teңдер deydi. Birinci kırışı tübir astında 900 teng boladı. Tübir astında 900 degenimiz ol neşenin kvadratı 900. Yani ol 30. Ya 30 көбейді 30 900 сондықтан 30'dan kvadratı болады. İkincisini karastırayық. Tübir astında 0.1. 0.1 degenim ol tübir astında 0.11 көбейту 0.11. Yani 0.11'dan kvadratı. Sondıktan ol teng 0.11 болып шығады деген сөз. Ал сол сияқты үшіншісі tübir astında 1.144. 1.144. 1.144. Yani 12'nin kvadratı 144. 12'nin kvadratı 144. Ondan болатын болса ол 1.144 1.12'nin kvadratı. Demek ol tübirden 1.12 болып шығады деген сөз. Ал төртіншісі 4'ten 25 tübirдің астында. Tübirдің астында. Ондай болатын болса ол 4'üm tübirden 2 болып шығады, 5'üm tübirden 25'üm tübirden 5 болып шығады. Онда 2'den 5 болады. Ал енді 5'іншісін қарастырайық. 5'іншісі tübir астында 2.4'ten 1. 2.4'ten 1. Онда біз бұны тікелей шығара алмаймыз. 2.4'ten 1 бірінші оны аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырып аламыз. 4'ten 2, 4, 8, 9 болады онда. 4'ten 9. Онда 4'ten 9 дегенім 4'ten 2 болып шығады, 9'ым 3 болып шығады. Онда 2'den 3 болды. Ал сол сияқты 6'сын қарастырайық. Түбір астында 1.25'ten 24. Ол тең болады tübir astında 25'ten varlasağında bürüs bölçek kaylandır ışın 1 25'ti köbeytem 25 24'ti qosamız sonda 25 29 49 boladı. 49. Al onday bolatın bolsa 25'im tübirden 5 bop çıqat, 49'um tübirden 7, demek ol 5'ten 7 boladı degen söz. Endi jattığı 2 örnektің мағынасы бар ма дейді. Бірінші, түбір асты 64, оның мағынасы бар. Түбір асты 64, түбірден 8'дің квадраты, сондықтан 8 болып шығады деген сөз. Ал екіншісі, минус түбір астында 64. Оның да мағынасы бар. Біз мына минус деген таңбаның өзі бір бөлік түседі. Ал түбір асты 64, ол 8'дің квадраты, сондықтан минус 8 болады деген сөз. Мына минус таңба түбірдің астында емес, сондықтан ол жерде оның мағынасы бар болады. Ал үшіншісі, Üçüncüsü buğa ұқсамайды. Üçüncüsünde tübir astında minus 64 misal. Tübir astında minus 64. Ondan bolatın bolsa, bunun mağanası yok. Yani minus tübir astında minus 64, ol eşkanday sanın kvadratı minus bol almaydı. Yani tübir astında teris san bol almaydı degen söz. Al sol siyaqta, törüncüsü. Törüncüsü minus tübir astında 1.10'dan 2. Minus tübir astında 1.10'dan 2. Onun mağanası bar, минус бар, ал 1.12 ол нешенің квадраты 1.12 дегенде біз оң сан болғандықтан оның түбірі бар деп саналады, яғни квадрат түбірі. Ал 5-іншісі минус минус түбір астында минус 1.12. Минус 1.12. Оның мағынасы жоқ. Жоқ, қате деген белгі қойылған жоқ. Өйткені ол түбірдің астында минус сан тұр. 6-ншы
түбір астында үш, түбір астында үш. Бұның мағынасы бар, өйткені үш деген оң сан, оның квадрат түбірі бар болып саналады деген сөз. Енді жаттығу үш. Өрнектің мәнін табыңдар дейді. Жаңа біз айтып кеттік, ондай болатын болса, түбір астында алтының квадраты бірінші. Ол түбір астында алтының квадраты деген, ол алты болып шығады, өйткені жаңа төрмен квадрат бір-бірімен керемал кетіп қалады деп жаңа жаздық. Яғни түбір астында x-тің квадраты ол тең x болып кетеді деп. Ал екіншісі 4 түбір астында 3-тің квадраты. Ондай болатын болса, бұның мағынасы бірінші 4-тің квадраты. Яғни квадрат жеке-жеке 4-тің квадраты 16 және түбір астында 3-тің квадраты болып саналады. Ондай болатын болса, ол 16 көбейту түбір астында квадраты ол екеу кетіп қалады, сонда 3 тең 48 болып кетеді. Ал сол сияқты үшіншісін қарастырайық. Үшіншісі минус түбір астында 13-тің квадраты. Ондай болатын болса, ол мына жерде квадрат, мына жерде минус таңба бақылды кетеді, яғни мына минусты квадрат плюсқа өзгертіп кетеді. Ал сол сияқты түбір асты 13-тің квадраты, мына түбірдің және квадрат бір-біріне керемал, онда 13 болып шығып кетеді бұл жерде. Ал төртіншісі минус түбір астында 13 көбейту түбір астында 13 дейді. Түбір астында 13. Ондай болатын болса, ол бірінші мына минус пен плюс көбейтілгенде минус таңбасы алынады, ал түбір асты 13 пен түбір асты 13 көбейтілгенде түбір асты 13-тің квадраты, яғни ол 13 болып шығып кетеді бұл жерде. Ал сол сияқты енді бесіншісін қарастырайық. Бесіншісі 3 түбір асты 7 көбейту түбір асты 7. Онда ол тең 3 пен көбейтетін сан жоқ, 3-тің өзі түбір астында 7 мен 7-ні көбейткен кезде түбір асты 7-нің квадраты, яғни 49. Онда ол тең ол 3 көбейту 7 болып шығып кетеді, тең 21 болады деген сөз. Ал 6-сын қарастырайық. Минус түбір асты 4-тен түбір асты 3-тің квадраты. Бірінші мына квадрат минус таңбаны плюсқа өзгертіп кететінін білеміз. Екінші түбір асты 4-тің квадраты жеке-жеке және түбір асты 3-тің квадраты алымында бөлмеде де квадрат болады. Онда тең түбір асты 4-тің квадраты мына екеу кетіп қалады да 4 үстінде 3 түбір астының квадраты ол 3 болып шығады деген сөз. Енді 4-ші жаттығуды қарастырайық. X айнымалысының қандай мәндерінде өрнектің мағынасы бар дейді. Бірінші, түбір астында X. Түбір астында X болатын болса, жаңа анықтау облысында қарап кеттік, біз бұл жерде X үлкеніне тең 0, яғни аралықпен жазатын болсақ, X тиісті 0-ден плюс шексіздікке дейін, яғни 0 көреді бұл жерде, 0-ден плюс шексіздікке дейін бұның мағынасы бар болады. Екінші, түбір астында x квадрат. Ал x квадрат онсыз да оң болатындықтан, түбір астында x квадрат бұның анықталу облысы кез келген сан, яғни аралықпен жазатын болсақ, x тиісті минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін кез келген сан болып кетеді. Өйткені квадрат ол қашанда оң болады, ал 0-дің квадраты 0, ол 0 болып шыға береді деген сөз. Ал үшінші, түбір астында минус x. Оның мына жерде минус x 0-ден үлкен болып тұрған, минус x үлкен 0-ден болу керек. Демек, екі жағы минус 1-ге өйтетін болсақ, x кіші үлкеніне тең, кішіне тең 0 болу керек. Яғни, бұл жердегі x минус шексіздіктен 0-ге дейін болу керек. Немесе, x тиісті минус шексіздіктен 0-ге дейін болу керек деген сөз. 0 кіреді. Кіші дегеннің мағынасы осы. Төртінші. Түбір астында 0,1x, ондай болатын болса, 0,1 ол
Nöptün 100'den 1 ol, nöptün 10'dan 1 bolup ketedi da, onda ol 0.10'dan 1 tübir astı x boladı da, tübir astı x. Al ol degenim, jayağı mına men oqsas, onda bir jerde x ülkenine teng 0 bolu kerek degen söz. Al 5-sin qarastırayık. 5-si tübirdin astında minus tür, onda bolatın bolsa ol tübir astında, misal 5'ten 7 köbeytu minus x dep qarastıruğa boladı. Ol jañağı mına üçüncü misal men oqsaydı, sonduqtan bu jerde x kişine teng 0, x kişine teng 0, yani x minus x'sizdikten 0'ge deyin bolu kerek. Al 6-sın qarastırayık. 6-sı tübir astında minus 81 x'tin kvadratı. Minus 81 x'tin kvadratı. Onday bulatın bolsa, tübir astında minus 81 x'tin kvadratı, bu jerde mınau minus san. Мынау x квадрат. Ондай болатын болса, бұл түбірден болмайды, шықпайды, бірақ x тең 0 болса болады бұл жерде. Өйткені 0-дің квадраты 0 минус 81-мен бөлгенде 0 болып кетеді да, онда ол x тең 0 деген жалғыз ғана сан болады бұл жерде. Басқа ешбір сан бұны қанағаттандырмайды. Сондықтан оның мағынасы болу үшін тек қана x тең 0 болу керек. Onda osumen bugünkü sabahımız ayıqtadı. Kelesi kezdeşkenşe, hoş, aman bolıñızdar. Rahmet.